Республикалық маңызы бар тас жолда қанша жол көлік оқиғасы тіркелді? Қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында қандай шаралар өткізілуде? Кәмелетке толмағандар жасаған бұзақылық дерегі тіркелді ме? Статистика алдамайды, сандар сөйлесін. Әр дүйсенбі сайын тәртіп сақшыларының атқарылған жұмыстарына назар аударыңыз. Жыл басынан бері тас жолда 35 жол көлік оқиғасы тіркелді. Жолдағы қауіпсіздік бүгінгі күннің өзекті мәселесіне айналды. Сол себепті азаматтардың құқықтық сауатын арттыру мақсатында жол қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған жұмыстар үнемі жүргізілуде. Биыл облысымызда қиып өтетін республикалық маңызы бар тас жолдарда 35 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 11 адам қаза тауып, 82 адам дене жарақатын алған. Апаттардың басым бөлігі жүргізушілердің жылдамдық режимін сақтамауы, белгіленген ережелерді елемеуі және қауіпті аймақтарда қате бағытта қозғалуынан туындады. Осыған байланысты Атырау облысы полиция департаменті жанындағы патрульдік полиция ротасының қызметкерлері жүргізушілерге жол қозғалысы ережелерін сақтау өміріңіз бен қоғам қауіпсіздігі үшін де маңызды екенін ескертеді. 67 грамм есірткі затын тасымалдаған күдікті ұсталды. Атырау облысы полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу кезінде қала аумағында көшелердің бірінде есірткі заттарын таратумен айналысқан бұрын сотталған 30 жастағы Ақтөбе облысының тұрғынын ұстады. Жеке тінту кезінде синтетикалық есірткінің 45 түйіншегі тәркіленді. Сондай-ақ жалға алынған пәтерінен 3 зип пакет, электронды таразы, фольга, тамшуыр, орама табылып тәркіленді. Алынған заттар 67 граммды құрайтын альфа-PVP синтетикалық есірткі заты екені анықталды. Қазіргі уақытта күдікті сот қаулысымен тергеу изоляторына қамауға алынды. Өзге ақпарат қылмыстық процестік кодекстің 201 бабына сәйкес жариялануға жатпайды. Жасөспірім іс-шарасы. 3 күнде 150-ге жуық әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Атырау қаласында 10 сәуір мен 6 мамыр аралығында кәмелетке толмағандармен және оларға қарсы жасалатын қылмыс пен құқық бұзушылықты анықтау және алдын алу, сондай-ақ құқықтық сауаттылығын арттыру бағытында республикалық жасөспірім жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Шараның 3 күнінде ішкі істер органдарына 116 жасөспірім жеткізіліп, 150-ге жуық әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде кәмелетке толмаған балаларды тәрбиелеу және оларға білім беру 16. Кәмелетке толмағандардың түнгі уақытта ойын-сауық мекемелерінде болуына жол беру 6. Қазақстан Республикасы заңнамасының алкоголь өнімін өткізу жөніндегі талаптарын бұзу 3. Кәмелетке толмағандар жасаған бұзақылықтың 9 және кәмелетке толмағандардың заңды өкілдерін еріп жүруінсіз түнгі уақытта ойын-сауық мекемелерінде немесе тұрғын жайдан тыс жерде болуының 111 дерегі анықталды. Тұрғындардың қауіпсіздігі қашанда құзырлы орган қызметкерлерінің назарында.